Бар ма? Видео? Так, Мен алмай жатырмын, просто отырмын. Просто отырдың ба? Мен де просто отырмын. Жабықталған ханнамыз. Көрініп тұр ғой. Екінші шумақ қалай бастаймыз? Жабықталған ханнамыз деп бастай береміз ба? Үш рет баса бер. Бірақ үш рет ағай. Неге ағай дейсің ғой? Мені бұл да видеоға түсіріп өліп жатыр, мен де видеоға түсіріп өліп жатырмын. Өшіріп жібердім. Әке, өшірмей түсірмей. Пожалуйста. Екінші шумақты қалай бастаймыз? Жабықталған ханнамыз. Жоқ, ұстаздарды тыңдаймыз деп бастаймыз. Қыздар, Аха. қалай бастаймыз? Өйткені сендер билейтіндер ғой, сендер көрсетіңдер. Ұстаздарды тыңдаймыз. Екінші шумақ. Ұстаздарды тыңдаймыз. Жоқ, мен алайын, алтым аз. Ізденуден қалмаймыз. Алтым аз деппін ғой. Жаңылысып кетіп жатырмын да, сөздерің бірдей болу керек сендердің. Кейін мынандай көп қыла беріп жатыр. Иә, содан сәл өзгертіп жатыр да, баяғы қалдыра бер. Так. Жабықталған ханамыз ғой. Жоқ, мынандай есеп ол. Ұстаздарды тыңдаймыз деп басталады ғой екінші шумақ. Ұстаздарды тыңдаймыз, ізденуден талмаймыз. Қалай бастаймыз? Ұстаздарды тыңдаймыз. Бүйтіп бүйтіп қылып қой өзіңіз бүйтіп. Бұлар есе бүйтіп жатыр. Бүйтіп жатыр да бұлар. Сендер сөйтасыңдар ғой, мен көрдім ғой. Мен бүйтіп жатырмын, бұлар бүйтіп жатыр. Әртүрлі. Сол бірдей шығу керек. Мен бүйтіп жатырмын. Онда Мен бүйтіп жатасың. Онда бүйтіп бастаймыз. Ұстаздарды тыңдаймыз. Құттықтап ұстап тұрған сияқты болады да. Ұстаздарды тыңдаймыз. Кейін құттықтап аласыңдар да. Ізденуден таппаймыз. Тәртіп сақтап мектепте деген сияқты. Тәртіп сақтап мектепте ережені бұзбаймыз. Жабықталған ханнамыз. Ұстаздан білім аламыз. Бар таңмен оқысақ, шыңдалады санамыз. Ал. Мен негізі алып жатырмын. Так, жабықталған ханнамыз, ұстаздан білім аламыз. Барын таңмен оқысақ, шыңдалады санамыз. Ана іздеген кезде тыныш тұрыңдар, екінші рет, иә? Мен алмаймын ғой. Сосын әрмен қарай, Қызық па, иә? ей, болды. Үйретушіміз. Қаншыстар бастаймыз? Өздерің көріңдерші не. Ау, ұялмаңдар, неге ұяласыңдар? Сонша видеоға түсіп келіп жатсыңдар ғой. А, неге ұялып қашып кетіп жатсыңдар? Ей, сен видеоны тастай жіберіпсің ғой группа. Жоқ. Кеше, кеше. Неге ұялып жатсыңдар, бағанадан бері видеоға түсіп жүрдіңдер ғой музыкаға. А, не? А, болды, келіңдер.